Саламатсыздар балалар. 3-ші тоқсанға қош келдіңіздер. Демалыстарыңыз жақсы, жағымды жаңалықтармен өтті деген ойдамын. Балалар, біз енді қиял әлемі деген бөлімді бастайтын боламыз. Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы фантазия. Бұл тақырып Мұқағали Мақатаевтың өлеңіне сәйкес қойылған. Балалар, бүгінгі сабағымыздың мақсатымен таныс болайық. Бүгінгі сабағымыздың мақсаты ұсынылған суреттер арқылы тақырыпты болжайсыңдар, зат есімдерді мәтін құрау барысында қолданатын боласыңдар. Балалар, суретке назар аударыңыздаршы. Мұндай суреттерді сіздер қайдан көрдіңіздер? Немесе бұл суреттерге қарап, қандай ойға берілер едіңіздер? Ұшатын аттар өмірде жоқ. Алайда көптеген қиял ғажайып ертегілерде немесе мультхикаяларда біз оларды көреміз. Демек, бұл адамның қиялының жемісінен туындаған шығармалар. Сондай-ақ көптеген ертегілерде біз ғажайып сарайлар туралы естиміз. Келесі суретке назар аударыңыздар. Ұшатын кілем туралы естіп пе едіңіздер? Ал өмірде ұшатын кілемдер бар ма? Әдетте халық өзінің қиялы арқылы берілген дүниесі шындығына келген кезде қазіргі уақытта жүзеге асқандығын да көруге болады. Бір кездері ұшатын кілемді тезірек бізді жеткізсе екен деп қиялдаған халық арманы қазір ұшақтармен толықты. Яғни қиялдың жемісін көрді. Балалар, фантазия дегеніміз бұл қиялдау. Сол себепті ақылға сыйымсыз, миға қонымсыз жағдайлар сипатталатын кино не мультхикаялар жанры фэнтези деп аталады. Адам қиялдай білуі керек. Қиялға берілген адамның елестету, шығармашылық қабілеті дамиды. Мұқағали Мақатаев өзінің өлеңінде ғаламаттар жасалған ертегіден, ертегілер қиялын ерте жүрген, ғаламдық ақиқатты бұл адамзат Галилей, Коперниктен ерте білген, барлығында адамзат қиялдаған, қиялдап жер бетіне сия алмаған, ойлап отырып, кілемімен аспанға ұшудан да ұялмаған деген Мақатаевтың өлеңінен қиялдың керемет пайдасын көруге болады. Және де қиялдаудан еш уақытта ұялмау керектігін айтады. Барлық шығармашылық жұмыстар бұл қиялдың жемісі екен. Балалар, көбінесе біз көретін қазіргі ертегілер мен мультхикаялардың барлығы қиялдан туындаған. Яғни ол жерде жан-жануарлар сөйлейді. Ол жерде біздің кейде ақылға қонымсыз дүниелер орын алады. Бірақ соларды көру арқылы, немесе есту арқылы біздің қиялымыз дамиды екен. Ал қиялы ұшқыр, қиялы дамыған оқушы, немесе бала, ол болашақта керемет жетістіктерге жететін болады. Міне сондықтан да халық бала ерте жастан бастап ертегі тыңдап өсуі керек деп үлкен мән беретіні сондықтан. Яғни қиялға неғұрлым бай адамнан керемет шығармашылық мүмкіндігі мол адамдар шығады екен. Сондықтан барлығыңызға бір сәтте отырып қиялдауға кеңес беремін. Және де қиялдың арманға ұласып, ал арманның мақсаттарға ұласып, сол мақсаттардың жүзеге асып жатқандығын көрген кезде, шынымен қиялдың пайдасы туралы ойланып қалады екенсің. Олай болса балалар, бүгін осы фантазия тақырыбында өздеріңіз де ғаламтордан көптеген мағлұматтар іздеп, суреттерді көріп, қиялға беріліп көріңіздер. Бүгінгі біздің әдеби тілдік нормада өтетін тақырыбымыз зат есім. Зат есім заттың атын білдіріп, кім және не деген сұрақтарға жауап беретін сөз табы. Мысалы, қиял не деген сұраққа жауап береді. Ертегі не деген сұраққа жауап береді. Және сондай-ақ сіздер жақында Балапан арнасынан тамашалаған Қалқан құлақ фильміндегі басты кейіпкер Қалқан құлақ кім деген сұраққа жауап береді. Ал шетелдік классикалық ертегілерден Гарри Поттер кім деген сұраққа жауап береді. Бұл екі ертегі кейіпкермен де сіздер теледидар арқылы таныссыздар.
тіпті кейбіріңіз бұл шығармалармен оқыған да боларсыздар. Олай болса, түрлі хикаялардағы, ертегілердегі зат есімдерді сіздер оңай таба алады деген ойдамын. Олай болса, тапсырма орындауға көшейік. Балалар, бүгінгі тапсырма өте оңай, және сіздер оны қиялға беріліп отырып орындайсыздар деген ойдамын. Егер мен сиқыршы болсам деген тақырыпта шағын мәтін жазыңыздар. Ол жерде сиқыршы болсаңыздар, не істейтін едіңіздер? Қандай қиялдарыңызды жүзеге асыратын едіңіздер? Немесе қандай әрекеттер жасайтын едіңіздер де? Осы сұрақтарға жауап беріңіздер. Және де мәтін ішінен зат есімдердің астын сызыңыздар. Балалар, міне, біз бүгін фантазия, қиялдау, ертегілер туралы мағлұматтар алдық. Зат есімнің не екенін білдік және түсіндік. Оларды мәтін ішінде қолдана алады деген ойдамын. Сабақ осымен аяқталды. Сау болыңыздар, сіздерге сәттілік тілеймін.